Теміртау қаласында қоршаған ортаға таралатын зиянды қалдықтарды азайту жұмыстары кешенді түрде жүзеге асырылып келеді. Қазір ArcelorMittal Теміртау компаниясы агломерация өндірісіндегі сүзгілерді жаппай ауыстырып жатыр. Мамандардың айтуынша, қара металлургия дәл осы цех ауаны барынша көп ластайды екен. Жаңа сүзгілер қала экологиясына қаншалықты әсер етеді? Тілшіміз баяндайды. Комбинаттағы 5-ші агломашинада жуырда заманауи электросүзгі орнатылады. Соның нәтижесінде қоршаған ортаға таралатын зиянды қалдықтар мөлшері әр текше метріне 200-ден 50 миллиграммға дейін азайған. Толық өндірістік қуатына шыққан кезде тағы кемиді деген болжам бар. За второе полугодие 2021 года былтыр екінші жарты жылдықта біз дәл осы нысанда зиянды қалдықтардың 500 тоннаға азайғанын байқадық. Бұған дейін мұнда мультициклонды тазалау қондырғысы тұрған. Бірақ ол лайықты деңгейде жұмыс істемеді. Шаң тозаңның таралу көрсеткіші жоғары болды. Сондықтан қазір өте мықты заманауи сүзгіні орнаттық. Келесі кезеңде 6-шы және 7-ші агломерациялық машиналарға гибридті сүзгі орнату жоспарда. Оның ерекшелігі қуат көзін үнемдейді, әрі газды жоғары дәрежеде тазартады. Жоба жүзеге асқан кезде шаң тозаңның таралуы әр текше метріне 10-15 миллиграммға дейін төмендейді. Эмиссия азайту жұмыстары кезең-кезеңімен жүзеге асады. 50-ден 30 миллиграммға дейін, сосын 15-ден 10 миллиграммға дейін. Бұл көрсеткіш экология кодексіндегі талаптардан да төмен. Бізде сүзгілерді орнататын мамандар бар және оған қаржылай мүмкіндігіміз жеткілікті. Қазір комбинат аумағында тазарту қондырғысын орнататын арнайы орын дайындалып жатыр. Ескісі бұзылады. Экология департаментімен келісім жұмыстары аяқталған соң құрылыс басталады. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Сайран Ақымбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.